4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күні. Жыл сайын еліміздің бар аймағында рәміздер ұлықталатын айтулы мерекеде велошеру ұйымдастырылды. Шара барысында елбасы медалі жобасына үміткер жастар дендросаябақта жиналып, еліміздің көк туын желбіретті. Мемлекеттік рәміздер күніне орай ұйымдастырылған іс-шара әнұран айтудан бастау алды. Саябаққа елбасы медалі жобасына үміткер 50 қатысушы жиналған. Мұндағы велошерудің мақсаты жастарды салауатты өмір салтына тәрбиелеу болып табылады. Жалпы мына елбасы медалі жобасы бұл қазір Қазақстандағы 14 жас пен 29 жастағы жастар қатысатын, солардың мысалы тұлғалық дамуын қалыптастыратын республикалық дәрежедегі бірден бір жоба. Бұл қазіргі таңда Қазақстандағы барлық облыстарда және республикалық маңызы бар қалаларда жүріп жатыр. Соның ішінде біздің қазіргі Шымкентте осы жобаға 1050 бала қатысуда. 1050 балаға бізде 35 ментор бар. Сол 35 ментор 5 бағыт бойынша олардың тұлғалық дамуын қалыптастыру үшін біз кеңес береміз. Олардың ішінде баланың қазіргі дамуына арналған бір жақсы-жақсы дағдылар қалыптастыру бар. Мысалы, оның ішінде қазір біз атап өтетін болсақ, мысалы, кітап оқу. Қазіргі жастар кітапты аз оқиды деп жатамыз ғой. Осы жоба арқылы балалар, мысалы, қазақ әдебиетінің алтын қорынан, әлем әдебиетінің алтын қорынан және өзінің тұлғалық дамыту тақырыбында 3-3 кітаптан оқиды. Жалпы медальдің 3 деңгейі бар. Қола деңгей, күміс деңгей, алтын деңгей. 6 ай, 9 ай, 12 ай және 18 ай балалар осы медальді жеңіп алу үшін өзінің барлық күшін салып, жаңағы дағдыларын қалыптастыру жолында жұмыс істейді. Ал жаңағы менторлар сол баланың дамуына өзінің кеңесін беріп, апта сайында тапсырмаларын қойып, және оны қабылдап, оның қалыптасуына өзінің бағасын беріп отырады. Егер бала өзіне берілген уақытта, мысалы, қола деңгей 6 ай болса, күміс деңгей 12 ай және алтын деңгей 18 айда жаңағы табысты жүріп өтетін болса, осы елбасы медалінің иегері атанып, болашақта жұмысқа орналасуға немесе оқуға түскен кезде белгілі бір жеңілдіктерге ие болады. Бүгін Шымкент қаласында Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күніне арналған велошеру ұйымдастырылып отыр. Бұл шеруге қатысушылар елбасы медалі жобасының қола, күміс, алтын деңгейіне үміткерлер. Жалпы Шымкент қаласында патриоттық сезімді ояту барысында әрбір қатысушы өзінің патриоттық сезімін оята отырып, және де өзінің денсаулығын жақсарту мүмкіндік бар. Елбасы медалі жобасында дене шынықтыру бағыты бойынша әрбір қатысушы спортпен айналысады. Сол бағыт мінекей қатысу бүгінгі велошеруде іске асуда. Қазіргі таңда Шымкент қаласынан елбасы медалі жобасына 1050 жас қатысуда. Қатысушылармен 35 ментор 5 бағытта олардың тұлғалық дамуы бойынша жұмыс жасайды. Рәміздер күніне аталған жобаға қатысушы 50 жас велошеру арқылы еліміздің рәміздеріне деген өздерінің құрметтерін білдірді. Оларға Нұр Сұлтан қаласынан арнайы елбасы академиясы басшысының алғыс хаты табысталды. Жалпы бүгін біздің осы Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздер күніне орай осы елбасы жобасының қатысушылар жиналуда. Жалпы қатысушылар саны 50, яғни велосипедпен жүрген қатысушылар саны 50, жалпы іс-шараға қатысушылар саны 100-ге жуық. Яғни бүгін осы дендросаябақта жиналып отырмыз. Не үшін біз бұл орынды таңдадық? Өйткені біздің қатысушылар 14 жастан 29 жас аралығында қатысушылар болып табылады. Ал оның ішінде оқушылар бар, сондықтан олардың біріншіден қауіпсіздігін ойладық, екіншіден таң азанынан бастап сағат 9-да жиналамыз дегеннен бастап біздің оқушылар сағат 8-ден бастап келіп алған болатын. Арнайы тіркеуден өтіп, осы жерде кім бірінші келеді, сол бірінші стартқа шығады деген сияқты ойлар да болып жатты. Жалпы қатысушылар бізде өте сондай пысық келеді, ширақ келеді. Әрбір қатысушының өзінің орны бар бұл жерде. Бұл қатысушылар біріншіден елбасы академиясына, оның қасында біздің Қазақстан жастар конгресінің ұйымдастыруымен өтіп жатыр. Жалпы біздің велошеруіміздің негізгі мақсаты мына жастар арасында біріншіден салауатты өмір салтын қалыптастыру, оны насихаттау, екіншіден мына бүгінгі атаулы мерекеге осы жастар өз үлесін қосып, мына біздің көк туымызды желбіретіп, осында көрсеткен
жаңада идеясы болды. Сондықтан осы бүгінгі ұйымдастыруға атсалысқан барша адамдарға рахмет айтамыз. Сендер саябақтың басшылығына, сондықтан Шымкент қаласының әкімдігіне және Қазақстан жастар конгресіне алғысымызды білдіреміз. Ақнұр Нұржанқызы, Нұрбек Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.